сенің әкең Болат Бакиров. Тағдырдың ыстығы мен суығын, сезімнің тазасы мен жылуын баяндайтын өмір айтуындысының тұсау кесерінде шоу-бизнес өкілдері төбе көрсетті. Айта кету керек, кинокартинадағы кейіпкерлердің басым бөлігін әншілер сомдаған. Көрсетілім барысында залда ине шаншыр орын болмады. Кино басталмас бұрын режиссер Шапағат Орынбаев туынды жайлы жалпылама түсінік берді. Жалпы өмір ай фильмі жайында қысқа айтатын болсақ, бұл өмірдегі болатын мың жағдайдың бір жағдайын көрсеттік. Көптеген адамдардың бастарына өткен оқиғалардың бірі. Аталмыш туынды ешкімді немқұрай қалдырмады. Көрсетілімнен шыққан көрерменнің көңілі теңіздей толқып, тіпті кейбірі көздеріне жас алды. Десек те кинотуындыны сынағандар да болды. Шыны керек айта салайық, дубляж жасаған ұнамады. Өзіміздің әншілеріміз, артистеріміз күнделікті естіп жүрген дауыстарына мүлдем басқа адамның үсті дауысын жазғаннан кейін кішкене бір басында бір үйреншіксіз болып қалды, шыны керек. Өмір ай фильмі туралы Жазира Байырбекованың пікірі мынадай. Жалпы енді 100% ұнады деп айта алмаймыз, бұл жас балалар ғой. Деп режиссерді менсінбеді Жазира ханым. Ал Хит ТВ арнасының сылқым жүргізушілеріне аталмыш фильм қатты ұнапты. Фильмнен ерекше әсер алып шықты, қыздарға да ұнады деген ойдамын. Қыздар қалай ойлайсыңдар? Иә, ұнады. Көңіл күйіміз басында жақсы болып еді, соңынан кішкене мұңайып жылайын деп қалдық. Әрине, сын түзелмей, мін түзелмейді. Десек те жігіттердің еңбегі тайға таңба басқандай көрініп ақ тұр. Олай болса, фильмді қаламыздың барлық кинотеатрларынан көруге кеңес береміз.